Не, от алмай атыр ма? От алмай атыр. Қай жерде тоқтап қалдыңдар? Бірде сегізде тұрып қалдық. Есің аға, бірде сегізде тұрып қалды, бірде төртке дейін итеріп жүрейінші балалар. Әлемде университет көп, ал біздің болашақ жалғыз. Жалғастырайық. Былтыр ғана республикалық сыр елі орталық лигасының финалистері атанған Фемида Ақтөбе. Астана, қайырлы кеш! Достар, тақырып, кел балалар, оқылық. Мына оқу дегеннен шығады, негізі оқу. Әй, қақпаш таңдайыңды. Оқу дегеннен шығады, на, әй, айтқызбаған ес, қақпаш дейін таңдайыңды. Ең, таңдайым, шам-шам болу жүрі ма не? Әй, ойнау атқан жоқ қыз ба, таңдайыңды ақ тұрған не? Ең, шампуаңызды кілемді қаға ма? Иә. Паласты қаға ма? Иә. Шегенді қаға ма? Басқа зат ол. Машина адамды қаға ма? Ол да басқа. Қаға ма? Сенің басың қаға ма? Не, таңдайыңды ақ тұрсың, ойынның шырқын бұзып. Біз мына жерде ойнап отырып қой. Қақпа таңдайыңды. Бар кет әрі керек қақ, мына жерді көкшаң қылмай. Мазаны алыңыз. Мына айтсайш, мына Еркебұланның туған ағасы мен менің туған апам 11 жыл бойы бір партада отырған. Сонда екеу 11 жыл бойы бір партада отырса, екеу сыныптас болып тұр ғой, а? Мына бір басының жеткен жерін қара бұның. Қайдан білдің оны? Енді соңында өлмейсіңдер ма? Тыңдаңдар. Егер де адам баласы 11 жыл бойы бір партада отырса, онда олар сыныптас болады. Екеуі екі бөлек партада отырса, құрдас болады. Екеуі бөлек сыныпта оқса, тумама білмеймін, қойыңдаршы. Әдебиет маусымында өздерін тақырыпқа сай ойнап жүктеп ойлайтын Фемида. Қарапайым затты үлкен затқа айналдыратын отбасы. Мә, ұста, мен кеттім бол. Бергел бері. Не? Мен сені 2 жыл бұрын құртқа жұмсадым. Иә? Енді келіп аттың, 2 жыл не істедің, айналайын? 2 жыл айда жүрсің? Иә, мен басаған құртқа жұмсады деген, оңай дейсің ма, айқайлы ма? Үйден шықтым 2 жыл бұрын. Иә? Жұмысқа кірдім. Жұмысқа кірдім, сиыр сатып алдым ақша тауып. Сиырдан сүт күттім о. Осы сүтті алдым, айран істедім. Айраннан сүзбесін істедім. Оңай дейсің ба, сүзбеден міне құрт есесіне бұл әлі қатқан жоқ. Маған келіп айқайлай. Сонда сен? Иә? Бір құрт үшін не, 2 жыл жүрдің ба не? Иә, бір құрт үшін 2 жыл жүретін ақмаққа ұқсайын ба? Төртеу қодырыстап қарашаш. Басың істемейді сенің ғана. Ағаң да сондай. Әй, бананға жұмсадық, Африкаға кетіп қалды, бас істемейді. Әлі жоқ. Кетіп бар, көзіме көрінбе. Кетемін, онсыз да кетіп бара тұрмын. Қаяққа кеттің? Қаяққа кеттің? Егін егем. Не үшін? Комбайн алам. Не істейсің оны? Анам нанға жұмсап жатыр, 7 жылсыз күтпеңдер мені. Әдебиет сөз дегенде жаяудың шаңы шықпас, жалғыздың үні шықпас деген мақал бар. Ал біз өз көрінісімізбен бұл қағиданы жоққа шығарамыз. Көреміз, командада бір бала әзіл шығарса, басқаларға түсіндіру өте қиын. Артем, жастар сарайы түсетіндер бар ма? Бар, бар. Артшақ болса жолақсын төлеп қоя берейік. Төлейміз ғой, не болды соншама? Алдындағыдай арттан түсіп ұят болмасын деп жатырмын. Иә. Төлеп тастайыншы, не істеп отырсың? Беріп жіберші. Ау? Әкелді. Ал жіберіп отырсың ба? 2000-ға майда бар ма біреуде? Картошка әке атсың ба, жәйеді шеші?
Ұн! Ұн! Я, 2000-ға майда бар ма, жоқ па? Я, бар ма бүруде, майда жоқ па? Ау, а, бар менде, бар, бар. Ал жүш. 2000-нан майда ала көш ма, бер жүр өш әжаңа. Ау, ай, ай. Әпчу! Сау ол, дос. Так, 30-40, ау. Сау ол дейін, сау ол. А, сау ол дейін ма, рахмет, рахмет. На, Артем, жақындақ бал, түші өрекші. Не, не? Айқалыма өтіп кетеші ме? А, жәрет, жәрет. Жоламен осы менде енді әзіл, енді ойнату керек оны тағы. Я, жігіттер, кешігіп қалдым, жа, соң қандай әзіл көрсете бересің? Тағы көрсетейін енді сол сен. Қазір жасыл қала жайнаған, көркіңе келбетіңе тоймаған, сағынып сұлуға сен қаланы, көрмесең бір сәт тойланам Ақтөбе. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университет. Ақтөбе деген нән университеттен кішкентай ғана команда Фемида. Және бірінші топтың сәлемдесуін аяқтайтын Шымкент жастар құрамасы. Дым ойланбағасың сен кәдімде, иә? Дым мүлдім ойланбағасың ғой сен, иә? Енді біз бұл жолы ақын таңдау кезінде қателестік. Ренжімеңіздерші. Кеш жарық ұлттық арнаның көрермендері. Ұлттық арна, ұлттық арна, бар жанарды жаулап алған. Бұл жайда керемет, арамыздағы жалғыз әнді нақышына келтіріп, әңгіме жоқ орындайды, бірақ қай жерді айтатын білмейді. Білмейді де бұл вокалдан сабағамаған, бұл бокалдан сабағаған. Рас, қазір қасықтанап жүр, ертең қазанын алады, сөйтіп-сөйтіп ыдысаяқ бұны көрсе қашатын болады. Жоқ-жоқ, мен сенімен келіспейм. Менің композиторлық ғұмырымда бұндай әнші кездестірмегем да, көрмегем да. Композиторлық ғұмырымдай дейтінде не бір Бетховенмен бір класс оқып пең сен? Не айтып кеттіңдер? Шамал салмақ тұрақ болсаңдаршы, тақырыпқа қарасаңдаршы, кел балалар оқылық деп тұр. Я, тақырыптың өз бірі ерекше. Бұл тақырыпты ойнау біз үшін бір үлкен дәреже. Рахмет саған, кәреже. Жалпы біз бүгінгі ширек финалға толық құраммен келдік. Өсер, мен, Хадиша, кәрі әже. Қанекей, осы аталғандар болса, тойхананың төріне, асабының алаңына келе беріңіздер. Той құтты болсын, кина, тұрш! Түвай-түвай өз басына кетсін. Негізі өмірде мұндайда қателіктер болып тұрады жалпы. Ал, білмейтін жердің ойы шұқыры көп дейді апа. Кімнен бастаймыз? Ақош микрофон. Бермеш, сөйлетпеш осын. Мағашылардан кейін біз жібере сасын да? Қошы? Екі адам сөйлет, қалған тілекке қосылады? Қошы, не айтып кеттіңдер? Конверт әкелді қой. Не той, не асабасың, қандай асабасың? Біле білсең, мен аңыз асабамын. Қандай асаба? Аңыз. Онда аңыз. Ерте-ерте-ертеде күндердің бір үшінші күні мақтағыз бен мысық болыпты. Іші пысқан мақтағыз мысықтың құйрығын жұлып алады. Оған жынданған мысық мақтағыздікін жұлып алады. Жо, шашын әрине, шашын.
шашы жоқ мақта қыз әскерге кетеді. Әскер 91 жылғы мен группа баласым. Өмірінде мұндайды көрмеген әскер күндіз күлкіден, түнде ұйқыдан, түсте телефоннан айырылады. Бұдан шығатын қорытынды. Әскер телефоның менде. Ең басы аңыз бен әңгімені үйлестіре білетін Шымкент жастар құрамасы ұлттық арнада. Кезек көріністе, достар, сезім болған жерде махаббат періштесі болады дейміз. Ал егер сол махаббат періштесі өзінің жұмысынан қат шаршаса қалай болады? Жастар саябақта. Жұмыс жоқ, ақша жоқ, садақ алуға ақша жоқ, садақсыз жүрім қаз. Я жан, маған өзің сияқты қыздар ұнайды, саған қандай жігіттер ұнайды? Ойбай, ойбай, ай. Енді білесің ба маған бір Брэд Питт сияқты жігіттер ұнайды? Брэд Питт сен өмірде бар екенін білмейді ғой, айналайын ау. Сен Брэд Питтің Б деген әріпін арзымайсың. Сол Б-ны айтатын кезде дейтін екпін дейміз. Мен жан болашақта екеуміз отбасы боламыз. Еңлік дияс дейтін балашағымыз болады жан. Уәде беремін жан, мен керемет әке боламын. Сен сеніп қалсайсың оған. Сенемін жаным. Ал мен саған болашақта олимпиада жеңімпазы болатын Илья Ильин сияқты ұлтып беремін. Сен ішіңде спорт зал бар ма не? Мен сені көрмей тұрмын ғой. А, көрдім. Ойбай, жетпеден осылар еді енші. Саламатсыздар ма? Өмірде таныссақ басқаша болатын шығар. Өсер. Сұлу. Былай жақсы қыз екен, а? Кім? Сұлу. Сұлу, сіздің есіміңіз сіздің түріңізге антоним екенші? Өмірде мен ойлағаннан өте қатты сұлу екенсіз. Ойбай, құлақтан тебу басталды. Рахмет, үлкен рахмет. Ойбай, бұған сондай сөздер ұнайды. Ішінен тағы айтса екен деп тілеп отқан шығар бұл. Күлсеңіз жер жүзі жадырағандай. Ешқандай жадырап отқан жоқ. Бұл күлсе жер жүзіндегі барлық тіршілік құрайды. Иә, жан, сен кереметсің ғой. Е, жағалас қой сені. Жаным, бұл әлемде сенен асқан сұлу қыз бар десем мен сенбес едім. Ойбай, сандуғаш қайда қалды сонда? Әйгерім қайда қалды? Мейлі берікті қоя бірші. А, сұлу, оң иығыңыз қағып жіберсеңіз. А, не тұр бұл жерде? Күн түсіп тұрады. Азылды қатырады екенсіз дейді. Бір жарым сағат болды. Үйлерің жоқ па сендердің? Қайтпайсыңдар ма сендер? Сұлу, осы өмірде махаббат періштесі бар дегенге сенесіз бе? Уф! Мен күткен сұрақты қойдау. Сенің осы сөзің үшін сені осы сәттен бастап жақсы көріп қаппын мен. Жауап берші. Жоқ, сенбеймін. Маңдайыңа мен осы қосып жіберейін осы? Жалпы, достар, көктем мезгілі сұлулық мезгілі дейді. Ал сұлулықтың иесі ол қыздар. Ендеше сөз соңында қыздарға кеңес. Сіздер туралы француздың белгілі жазушысы Аноре де Бальзак өз сөзінде былай дейді. Жүмінібі түмінібі жүсағыты түсамың тұқаштығы флюғы думен деліп мәмән дейді. Міне осыны ұстанып жүргіздер күліп жүрістер. Сіздермен бірге болған Шымкент жастар құрамасы тек қана шымкенттіктер.